Өңірде өңделген ауылшаруашылығы өнімінің экспорт көлемі 5 есеге артқан. Құны 105,1 миллион ақш долларын құрады. Осылайша мал басының өсімі небәрі 2 жылда 13%-ға артып отыр. Елбасының тапсырмасымен қолға алынған елді мекендегі шаруашылық саласындағы жетістіктер 5 жылда емес, айналасы 2 жылда өз жемісін берді. Ал аналық ірі қара малды импорттаумен тұқымдық түрлендіру ісіне Түркістан елімізде 2-ші орынға шықты. Түркістан облысында елбасы тапсырмасы мерзімнен бұрын орындалды. Қазақстан Республикасының тұңғыш президенті Нұрсұлтан Назарбаевтың 4-ші өнеркәсіптік революция жағдайындағы дамудың жаңа мүмкіндіктері атты 2018 жылғы Қазақстан халқына жолдауында 5 жыл ішінде агроөнеркәсіп кешендегі еңбек өнімділігін және өңделген ауыл шаруашылық өнімінің экспортын 2,5 есеге арттыруды тапсырған болатын. Өткен жылғы жұмыс нәтижесі бойынша Түркістан облысында өңделген ауыл шаруашылығы өнімінің экспортының көлемі 5 есе өсіп 105,1 миллиард ақш долларға жетті. Биыл да бұл көрсеткішті арттыру көзделген. Осылайша Түркістан облысында 5 жылдық жоспар қысқа уақытта артығымен орындалып отыр. Атқарылған жұмыс нәтижесінде агроөнеркәсіп кешендегі бір жұмысшыға шаққанда еңбек өнімділігі 2,5 мың теңгені құрап 2,2 есеге өскен. Жалпы егіс көлемі 34 мың гектарға артты, 847 мың гектарға орналастырылды. Жаңағы айтып отқан бір алқаптан екі өнім алу жобасы 1999 жобасы іске асты, 5200 гектар алқап қамтылды. Биыл 3000-ға жуық жобаны іске асырамыз деп жоспарладық. Және жеке қосалқы шаруашылықтарына 286 жоба үйіргелік жерлерін игеруге кірісті. Тамшылатып суғарумен оның ішінде 105 жобасы еңбек бағдарламасымен грант негізінде іске асты. Биыл 300 жобаны қойып отырмыз. Мал шаруашылығында жалпы мал басын 13%-ға артты, оның ішінде жылқы 18%-ға, түйе шаруашылығын дамыту жөнінде қабылданған өзіңіздің тапсырмаңыз бойынша іс-шараның нәтижесінде 21%-ға түйенің басы өсті соңғы 2 жылда. Мына өндірілген өнім көлемі де орташа 8%-ға артты, ет, сүт, жұмыртқалар. Және шетелден 3 жылда 20 мың басқа жуық асыл тұқымды мал әкелінді. Қой мен ешкіден және сиырдан 1-ші орын республикада, түйе мен жылқыдан 2-ші орындамыз. Облыста су каналдары күрделі жөндеуден өтуде, күл қоқыстан тазартылып жаңаруда. Түркістан облысындағы барлық су арналарын басқару цифрлық жүйеге көшеді. Аппаратты отырысында облыс әкімі Өмірзақ Шөкеев бұл жұмыстардың тез арада жүзеге асуын тапсырды. Су арналарын механикалық тазартудан өткізіп, бетонмен қаптап, ретке келтіру барлық аудан қала басшыларына жүктелді. Зарина Қалиева, Мадия Жапарханов, Айға қоғамдық телеарнасы.